Белгілі айтыскер ақын Мұхтар Ниязовтың үлкен ұлы Абдуалим 2 жылдан бері каратэмен айналысып жүр. Әкесі бастапқыда спорттың бұл түріне баланың бос уақыты болмау үшін бергенін айтады. Баламыз Қызылордада біз тұрған кезде сол жақта үйде енді баланың басы болғаннан кейін үйге сыймады шыны керек. Содан кейін анасы біраз жерлерге алып барды, күреске алып барды. Басқа спорттың түрлері 5 жастан қабылдамайды екен. Осы каратенің осы тұрғанда 5 жастан қабылдайды екен. Содан 5 жасынан бастап барды. 6 жасынан бастап республикалық жарыстарға қатыса бастады, халықаралық 1-2 жарысқа барды. Біз енді ойлаған жоқпыз. Басында бір спортшы қылайық, басқа қылайық деп. Әйтеуір үйде бос уақыты болмасын баланың деген ұғымнан шыққан. 7 жастағы кішкентай спортшыны каратэ үйірмесіне үнемі атасы алып келіп жүреді. Қазір Әділет Үсенбаевтың қарамағында жаттығып жүрген Абдуалим жақында Болгарияда өткен әлем чемпионатында алтын медаль иеленді. 4 рет жекпе-жекке шыққан ол финалдық кездесуде румындық спортшы баладан басым түсіпті. Дегенмен мұнымен тоқтап қалмақ ойында жоқ. Талапты ұлдың арманы үлкен. Менің мақсатым әлемдік жарыстарда Қазақстанның туын көтеру. Мұндай жетістікке жету үшін Абдуалим аптасына 6 күн 2 сағаттан жаттығыпты. Дайындығын үдете түсіп, алдағы халықаралық жарыстарда елдің намысын абыроймен қорғауды мақсат етіп отыр. Алпамыс Файзолла Бақтияр Омаров, арнайы Таңшолпан үшін.